Мәжіліс депутаттары жұмысын жаңа форматта бастады. Бүгін парламент қабырғасында өткен жалпы отырыс онлайн режимде көрініс тапты. Жазғы демалыста елдің мұң-мұқтажын тыңдап келген депутаттар тынымсыз тер төгуге дайын екендерін бірінші күннен-ақ аңғартуға тырысты. Сөйтіп бүгін бірқатар заң жобасы бекітілді. Толығырақ тілшіміз Елдар Бақпаев баяндайды. Екі ай демалыста ел аралап жұртпен жүздесіп, демалыпта үлгерген халық қалауларының құлшыныстары ерекше. Бүгін сауал да көп болды, орынды әзілге де уақыт табылды. Алайда бұл сессияда арқаны кеңге салу бола қоймас. Өйткені депутаттарға жүктілген бірден бір міндет бұл заңды қабылдап қана қоймай, халыққа жариялылықты қамтамасыз ету. Менің ойымша түсіндіру жұмыстарының форматын өзгерту қажет. Дәстүрлі кездесулер мен өңірлерге жөн жосықсыз бара беруден арылуымыз керек. Осы орайда ақпараттандыру үрдісін оңтайландырған жөн. Біз депутаттар бұл тұрғыда қашанда қолдау көрсетуге дайынбыз. Алғашқы отырыста депутаттар он мәселені қаузады. Оның алғашқысы Ұлы Отан соғысына қатысушылар мен мүгедектерге, басқа мемлекеттердегі ұрыста қаза тапқан әскери қызметшілердің отбасына төленетін төлемақылар, жеңілдіктер мен кепілдіктерді беру бойынша өзгерістер енгізу. Құжатты таныстырған денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрі Тамара Дүйсенова жоғарыда аталған санатқа жататын, алайда өзге мемлекеттерде тұратын Қазақстан азаматтарына да тиісті жеңілдіктер қарастырылған. Басқа мемлекет аумағында соғыс ардагері мен мүгедегінің денсаулығы жай-күйі өте нашарлаған немесе қайтыс болған жағдайда оны еліне жеткізу мәселесін құжаттар мен төлемін қай жақ тиісті түрде шешетіні жөнінде нақтыланып көрсетілемі. ТМД мемлекеттерінің қол қойылған келісімінде медициналық көмек бойынша медициналық көмек және сонымен бірге дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету әрбір мемлекеттің өзінің заңнамасына, ұлттық заңнамасына қарай бекітілетін болады. Басқа мемлекеттен алып келу жөнінде егер де Қазақстан азаматы болатын болса, біз қазір санавиацияның көлемінде биылғы жылдың өзінде 12 азаматты біздің басқа осы ТМД мемлекетіне қарасты мемлекеттерден және басқа шетелдік мемлекеттерден де алып келіп жатырмыз. Терроризмге қарсы іс-қимылдарды жетілдіру мәселесі де бүгінгі күн тәртібінде. Естеріңізде болса, мемлекет басшысы елде бүлік шығарған, не сондай ойы болған лаңкестерге қарсы шараларды күшейтуді, заңнаманы жетілдіруді тапсырған болатын. Аталған заң жобасы әбден сараланып, жыл соңына дейін қабылдануы тиіс. Бұл тек қана сол мемлекеттік органдар мен парламенттің ғана енді шаруасы емес, бұған енді бүкіл қоғам болып қатысуымыз керек. Сондықтан ертеңнен бастап біз енді барлық ұсыныстарды жинаймыз осы бағытқа қатысты. Сондықтан енді бірігіп, бір енді осы экстремизм мен терроризмге бір тосқауыл қоятын заңды жасап шығарамыз деп сенеміз. Өлім жазасы деген енді оңай сұрақ емес. Сондықтан енді осы мәселені біз жұмыс тобында жан жақты талқылайтын боламыз, бірақ жалпы осы заң жобасында жауапкершілікті күшейту мәселесі қарастырылған. Енді мәжіліс қабырғасындағы жағымды жаңашылдыққа ойысса, бұдан былай палатаның жалпы отырысында сөйлеймін деген саяси партия өкілдеріне ешкім қой демейді. Тәжірибелі мәжілісмен Азат Перуашев бұл бастаманы қуана қолдап отыр. Біз бүгінгі енгізілген заңға түгелде қолдау білдіріп, өз ризашылығымызды айтқымыз келеді. Бұл ретте Нұрлан Зайроллаұлының бұл бастамасы депутаттар үшін қуантарлық жағдай. Аталмыш әрекетті парламенттегі жариялықты арттыруға жасалған қадам деп білеміз. Қоғамдық пікірге құлақ асуды қолға алған парламентте енді түрлі ұйым өкілдері де пікір білдіре алады. Ал мәжілістегі жиындардың барлығын парламенттің ресми сайтынан онлайн режимде көруге болады. Елдар Бақпаев, Жандос Битабаров, Хабар 24, Астана.